Президент Қасым Жомарт Тоқаев ArcelorMittal Теміртау кәсіпорнына қарасты шахталарда апаттардың жиі орын алуына қатысты қатаң шара қабылдауға тура келеді деді. Бұл жайында мемлекет басшысы Маңғыстау облысына сапары барысында айтты. Еңбек қауіпсіздігін сөзге тиек еткен Тоқаев өткен аптада орын алған Қарағанды облысындағы шахтадағы қайғылы жағдайға тоқталған еді. Өздеріңізге мәлім, шахтада метан газы тарап, жарылыс болып 5 адам қаза болды. Большому сожалению, аварии на предприятии ArcelorMittal Темиртау приобрели частый, можно сказать, системный характер. Это уже вторая трагедия с летальным исходом в текущем году. С 2006 года на металлургическом комбинате произошло более 20 аварий, которые унесли жизни свыше 100 наших граждан. Несмотря на неоднократные предупреждения и предписания государственных органов, ситуация не становится лучше. Тоқаев ArcelorMittal компаниясының техникалық жағдайды жақсартуға және жаңғыртуға қаншалықты қаржы құйып жатқанын анықтауды тапсырды. Тіпті зауыттың жағдайына әділ баға беретін халықаралық компанияны тартуды ұсынды. В этой связи придется принять безотлагательные жесткие меры, о чем я предупреждал в недавнем выступлении в Караганде. Нужно провести комплексную проверку предприятия, в том числе на соответствие требованиям безопасности труда и всем экологическим нормам. Важно определить, достаточно ли инвестиций собственника в поддержание технического состояния комбината и его модернизацию. Возможно, к этой работе следует привлечь международную компанию, которая даст объективную оценку положения дел на заводе. Необходимо сделать все, чтобы подобные трагедии не повторялись. Здоровье и жизнь наших граждан – это самое главное. Еліміздің тәуелсіздік жылдарында қазақстандық шахталарда 12 апат орын алып, 160 кенші көз жұмды. Қаза болғандардың отбасыларына өтемақы беріп, ұлттық аза тұту күндерін жариялаумен шектелді.